Сәлематсыздар ма? Қазақ тілі сабағы. Сабақтың тақырыбы сөз және оның мағынасы. Оқу мақсаты: синоним, антоним, амоним сөздерді ажырату және мағынасын түсіну, сөйлеу барысында қолдану. Оқулықпен жұмыс. Кітаптың 5-ші бетін ашайық. Мәтін берілген: болашақ футболшы. Мен қазір сіздерге оқимын, сіздер мұқият тыңдаңыздар. Жақып футбол ойыны дегенде ішкен асын жерге қоятын жанкүйердің өзі. Бүгін ол баласымен стадионға келді. Халық көп екен. Кешікпей ойын басталып та кетті. Анау көк майкалылар біздің Қайрат командасы. Ал мынау ақ майкалылар Ташкенттен келгендер, деп Жақып ойынның мәнін ұлына ұғындыра бастады. Әне, көрдің бе? Қалай жақсы тебеді? Есжанов, өзің апар, өзің. Қап, әттеген-ай! Жақып ұлына қараса, ол да мәз-мейрам болып отыр екен. Қарсыластар қақпасына кірген екі допты өзі соққандай қуанышты көңіл күйде. Көп ұзамай ойын аяқталды. Болашақ футболшы әкесі екеуі үйіне қайтты. Балалар, мәтін не туралы? Жақып қай спорт ойынның жанкүйері? Ол баласымен қайда барды? Жақсы балалар, енді сіздерге мәтіннен алынған сөздер берілген. Сол сөздерді сұрақ қоя отырып, тиісті топтарға орналастыруымыз керекпіз. Жақып, ойын, стадион, көк, халық, ақ, келді, тебеді, екі, доп, аяқталды, футболшы, қайтты. Төменде 4 топ берілген. Бірінші сөзге назар аударайық. Жақып. Сұрақ қояйықшы. Кім? Жақып. Заттың атын білдіреді. Ойын. Сұрақ қояйық. Не? Ойын. Стадион. Не? Стадион. Заттың атын білдіреді. Көк. Қандай? Көк. Заттың сынын білдіреді. Келесі сөзді қарайық. Халық. Ақ. Келді. Сұрақ қояйықшы. Не істеді? Келді. Қимылды білдіреді. Тебеді. Екі. Доп. Аяқталды. Футболшы. Қайтты. Жарайсыздар балалар. Сөз дегеніміз не? Сөз заттың, сапаның, қимылдың, санның атауы. Мысалы, ай, үй, ақын, тұнық, әдемі, алты. Сөздің лексикалық мағынасы болады. Сөз және оның мағынасы үшке бөлінеді. Синоним, антоним, амоним. Синоним мағынасы жуық сөздер. Антоним мағынасы қарама-қарсы сөздер. Амоним дыбысталуы бірдей, мағынасы әр басқа сөздер. Дәптермен жұмыс. Оқулығымыздың 8-ші бетінде 6-шы жаттығуға назарыңызды аударайық. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Балалар, кәнеки, ойланып көріңіздерші, қандай сөздерді қоямыз? Жарайсыздар. Ендеше балалар, өзіміздің қойған сөздерімізді тексеріп шығайық. Бірінші, желтоқсан қыстың бірінші айы. Шайбалы хоккей қысқы ойындардың бір түрі. Футболшы
Футбол ойнайтын спортшы. Мұз айдыны. Конькимен сырғанақ тебу үшін арнайы жасалған алаң. Есте сақтау қабілетімізді тексеру үшін қазір біз сіздермен өлеңді жатқа жазуымыз керекпіз. Өлеңге назарымызды аударайық. Далбаңдап кеп доп тепті, терезеге дөп тепті. Тағы да жаттап көрейік, кәнеке. Далбаңдап кеп доп тепті, терезеге дөп тепті. Жаттап болсақ, балалар, ендеше дәптерлерімізді ашып жазыңыздар. Қарамен жазылған сөздерге назарымызды аударайықшы. Сөз мағынасы қай дыбыстың әсерінен өзгеріп тұр екен? Дұрыс айтасыздар. О және Ö дыбыстарының әсерінен сөздің мағынасы өзгеріп тұр екен. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.